Қайырлы күн, құрметті көрермендер, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және де мен Алиса Аманова. Ал бүгінгі студиямыздың қонағы Әділет департаментінің бөлім басшысы Көшкінбаева Айнұр Қуанышқалиқызы. Қош келдіңіз. Енді бүгін сіздің департаментте басшыңыз үлкен кездесу өткізген болатын халық тұрғындармен, ақтөбелік тұрғындармен. Оның ішінде қозғалған сұрақ осы жеке сот орындаушылардың жұмысына байланысты болыпты. Сонда көтерілген сұрақтар турасында толығырақ айтып кетсеңіз. Бүгін шынымен де Әділет департаменті басшысының бір ғана мәселе жаңағы атқару өндірісінің жай-күйі жөніндегі халықпен кездесу өткізілді. Оның басты мақсаты жаңағы атқару өндірісінің бақылауда екенін халыққа жеткізу және осы саладағы заңнамадағы жаңалықтармен таныстырып кету. Елбасының, өзіңіз де білесіз, 100 қадамның 27-ші қадамында жеке мемлекеттік сот орындаушылардың біртіндеп қысқарып, сот шешімін орындау процесі жеке сот орындаушылардың құзырына кіретін. Сол кездесуде осы 27-ші қадамды орындау бойынша қандай жұмыстар атқарылды Әділет департаментінде, сол турасында айтылды және қолданыстағы заңнама түсіндірілді. Енді тұрғындарды мазалайтын қандай сұрақтар? Көбіне енді кез келген ақтөбелік, енді жалпы біздің халықтың өзінің мінезі сондай ма, мемлекеттік сот орындаушыға көп сенеді. Жекеге жаңағы істерін беріп жатқанда наразылықтарын білдірген белгілі, жыл басында бізге хабарласқан тұрғындар да болды. Қазіргі уақытта Әділет департаментінде 38 сот орындаушы қызмет атқарып отыр және облыста 59 жеке сот орындаушы қызметкер бар. Бұл мемлекеттік сот орындаушылар, жаңа айтып кеткеніміз дейді, жылдың аяғына дейін 30% олардың қысқартуға жатады және бұл процесс алдағы жылдарда да жүргізіле береді осылай. Егер де 2 жыл еңбек өтілі болса, бұл адамдар жеке сот орындаушыларға сынақ тапсырып өтіп жатыр, болмаса басқа вакансияларға ауыстырылып жатыр негізі мемлекеттік сот орындаушылар. Көбіне көп бізге келетін сот орындау процесі бойынша, бұл алиментті өндіру процесі бойынша, осындай процедуралар бойынша арыз шағымдар да бар. Мемлекеттік сот орындаушылардың қызметіне риза болмасаңыз, онда Әділет департаментіне Абай даңғылында орналасқан келіп шағым түсіруге болады. Жеке сот орындаушылардың қызметіне риза болмасаңыз, осы облыста жеке сот орындаушылардың палатасы бар. Сол жерге жазбаша шағым түсіруге, болмаса Әділет департаментіне келіп жазбаша шағым түсіруге болады. Құзыретті адамдар қай-қайсында қызметін тексереді, олардың дұрыс-бұрысы жөнінде жазбаша жауап беріледі. Және айта кететін мәселе, мемлекеттік сот орындаушылардың үстінен түскен арыздар бұл Әділет департаментінің басшылығының қатаң қадағалауында қазіргі уақытта. Енді халық арасында жаңа айтып кеттім ғой, мемлекеттік сот орындаушыларға деген сенім артық жекеге қарағанда. Жеке сот орындаушыларға көбісі ойлайды, жұмысы үшін біз ақы төлейміз деп. Осы олардың еңбек ақысын төлеу процесі қалай жүреді, сол турасында айтып кетсеңіз. Жеке сот орындаушылар деп ең алдымен кімдерді біздер айта аламыз? Бұл жеке сот орындаушылар 2 жыл еңбек өтілі бар, 25 жасқа толған, жоғарғы заң білімі бар, сотталмаған азаматтар жаңағы сынақ тапсырып, жеке сот орындаушының лицензиясын алады нотаристер сияқты. Бұрында да бізде мемлекеттік нотаристер болатын, есіңізде болса, олардың барлығы қазіргі уақытта жекеге тапсырып, жеке нотаристер болды қазір. Қазір мемлекеттік нотариус институты жалпы жоқ. Болашақта да осы жеке мемлекеттік сот орындаушыларда соған келе жатыр. Мен айтар едім халыққа, тұрғындарға, жалпы мемлекеттік сот орындаушылардан гөрі қазір жеке сот орындаушылар сол сот шешімін орындауға мүдделі,
олардың ақысы, олардың еңбек ақысы бұл борышкердің есебінен өтеледі. Жаңа қарыз соманың белгілі бір пайызы ұсталады. Үйті ол жаңа жеке сот орындаушы, егер де сот шешімін реалін орындаса ғана, сол қарызды алса ғана, соның процентін ғана алады, ол да жаңағы борышкердің есебінен өтеледі. Жаңағы қарыз беруші адам, сотқа шағымданушы адам бұл жеке сот орындаушының еңбегіне ешқандай ақы төлемейді. Бұның барлығы өндіріп алушы, демек ешқандай шығынға ұшырамайды дейсіз. Енді сіз студияға келіп отқан соң, сіз өзіңіз жаңағы заңды тұлғаларды тіркеу бөлімінің басшысы болғандықтан, осы салада қандай өзгерістер бар, көрермендерімізге айта кетсеңіз? Заңды тұлғаларды тіркеу процедурасында қазір үлкен өзгерістерге ұшырады. Бұл заңды тұлғаларды тіркеу процесі қазір электронды түрде жүргізіледі. Оның ішінде барлық заңды тұлғалар емес, тек бизнесті тіркеу процесі электронды түрде жүргізіледі. Ол үшін арызыңызды, болмаса хабарламаңызды халыққа қызмет көрсету орталығына апарып тапсырып, болмаса әділет департаментіне келіп тапсырып қажет жоқ. Электронды деген сөз, ол интернет арқылы жаңағы хабарлама толтырып жібересіз, оған электрондық цифрлық қолтаңбамен қол қоясыз, әрі кеткенде бір сағаттың ішінде сізге жұмыс кабинетіңізге хабарлама түсіп тұрады. Сіз тіркелдіңіз деген, жаңағы заңды бизнес тіркелді деген. Атауын, басқа да мәліметтерін база өзі тексереді. Егер де осындай атаумен бұрын тіркелген заңды тұлға болса, сізге хабарлама түсіп тұрады, атауын өзгертіңіз деген. Сол басқа атау сосын іздейсіз. Сонымен бірге бұл салада да көп деген жаңалықтар бар. Мысалы, бизнесті тіркеу кезінде жарғы тапсырылмайды ешқандай, ол қазір серіктестіктердің ішкі құжаты болып қалды. Одан кейін бизнесті алғашқы тіркеу кезінде тұрған орын растайтын құжатта тапсырылмайды. Бұрын ондай құжат болатын еді, қазір жоқ. Сонымен қатар тіркеу процесі үшін ешқандай алым алынбайды, яғни ақша төленбейді. Тегін, тегін. Одан кейін бизнестің ең алғашқы бастапқы жарғылық капиталы нөлмен теңестіріліп отыр. Заң бойынша жарғылық капиталды қалыптастыру бұл тіркелгеннен кейін бір жылдың ішінде жүзеге асатын процедура. Яғни қолыңызда ешқандай капитал болмайық, ақша болмайық, бірінші бизнес ашып, оны арғарай дамытуыңызға, онымен арғарай жұмыс істеуіңізге қазір қолайлы жағдайлар туғызылған. Бұның бәрі жаңағы бизнесті Қазақстанда бизнесті дамыту үшін енгізіліп отырған өзгерістер. Енді осы орайда сұрағым келіп отқан, білгім келіп отқаны, қазір тұрғындар бизнестің қандай түрімен айналысып жатыр, қандай бизнес көзін ашып жатыр көбіне? Қазір көбіне бизнесті тіркеудің, бизнес тіркелгендегі қызмет түрі бұл жаңа сауда-саттық қызмет, басқа да өндірістік қызметтер де бар әртүрлі салада. Но айтар едім, где-то бір 50-60% сол сауда-саттық қызметпен айналысатын серіктестіктер. Енді осы орайда тағы бір өзекті сұрақтардың бірі жылжымайтын мүлікті тіркеуге де байланысты. Заң жобаға өзгерістер енгізіліпті. Сол турасында тарқатып айтып кетсеңіз. Жылжымайтын мүлікті тіркеу процесі қазіргі кезде электронды түрде жүргізіледі. Шартты нотариус куәландырады. Сол куәландырып болғаннан кейін нотариус әділет департаментіне құжаттар жіберу арқылы сол шартты тіркеп береді сізге. Ол үшін нотариус қосымша ақы алмайды. ЕГОВ үкімет порталы арқылы жүзеге асырылады. Сонымен қатар бұл жерде жылжымайтын мүлікті тіркеу процесі кезінде техпаспорт талап етілмейді, бұрын болатын ондай құжат. Сосын неге десеңіз, мына жылжымайтын мүлікті тіркеу орталығы деген бар, ЦПН. Соның базасымен біздің әділет департаментінің екі базасы тоғыстырылған. Яғни олар бір-бірінен мәлімет ала алады. Орталыққа жіберілген мәліметтер әділет департаментінен көрініп тұрады, әділет департаментінің мәліметтері орталықтан көрініп тұратын. Сонымен бірге
жаңағы заңда айтылмаған, көрсетілмеген басқа құжаттар талап ету жоқ қазір. Бұрын жаңағы тіркеу процесінде көптеген сұрақтар туындап, мынадай құжат, мынадай құжат алып келіңіз деген мәселелер болған. Қазіргі уақытта ондай заңнамада көрсетілмеген құжаттарды талап ету қазір жоқ. Қысқасы, қағаз басылықтан арылдық дейсіз ғой. Иә, қағаз басылықтан арылып, қазір барлық тіркеу процедурасын сол электронды түрге ауыстырды. Иә, көшіру жүргізіліп жатыр. Айнұр ханым, студиямызға келіп, сұхбаттасқаныңыз үшін үлкен алғыс білдіремін. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Ал біз көрермендерімізбен бағдарламамыздың келесі санына дейін қоштасамыз. Амандықпен жүздескенше.